жазсын, кінәсін, қызметтен қуылды. Шын мағынасындағы ақынның кесек ірі тұлғал ақынның, азамат ақынның, лирик ақынның тағдырын кешті. Өте бір әңгімешіл және сол суырып салма ақын еді. Ұзын сирақ сары бала алға қарай ентелей жүгіріп келеді. Дамылдар емес, алда не күтіп тұр? Алапат аштық па? Қанқұйлы соғыс па? Жоқ әлде жарқын болашақ па? Бұл тағдыр тәлейінен мүлде бейхабар, жан әлемі қылдай нәзік, рухы берік, жүрегі өлең деп соққан бала Сырбай. Күздің тамылжыған күні дүние есігін ашқан болашақ ақын ата-анасының қызмет бабымен Қызылорда өңіріне ауысуына байланысты кіндік қаны тамған туған жерінен жырақтауына тура келді. Сыр елі, жыр елі атанған Қызылорда Сырбайды жатсынбады. Сыр сүлейлерінің сүбелі жырлары жыр ғұмар баланың ақындық шабытына шабыт қосты. Сұраған соғыстан алдында өлең жаза бастаған Қызылордада педагогикалық институтта оқып жүріп, бірақ шын ақындыққа төселуі, ақындығының қалпына келуі Ұлы Отан соғысының майданында өтті. Майдан өмірі көп адамды шындықтың екенін, өмір мен өлім үшін күрестің екенін танытқан бір азап пенен мехнаттың мекені сияқты нәрсе болды ғой. Сұраған шын өмірді сол тұста танып, соған үлкен ой мен қарап, кәдімгі ойшыл ақынның қалпына келді. Қайран халқым көрді қанша қасірет, жау от қойып, туған жерін басты өрт. Аштық апат, терең зындан тас түнек, көкірегін жайлады удай, ащы дерт. Деп жырлаған ақын Сырбай Мәуленов сол азапты өз басынан өткерді. Ұлы Отан соғысында отан үшін кеудесін оққа тосты, от кешті. 4 жыл кескілескен ұрыс Сырбайды ақын ретінде де, адам ретінде де шыңдады. Соғыстың азабын көрген адамдардың көп адам жоғалды, өлді. Сонда Сырағанның майданнан қайтқан солдаттар деген бір сұмдық керемет өлеңі болды. Майданнан қайтқан солдаттарды қолын тосып, бала шығады. Менің әкемді көрдіңдер ме майданда деп сұрайды. Алдын тосып ана шығады, менің баламды көрдің бе деп сұрайды. Алдын тосып жар шығады, менің жолдасымды көрдіңдер ме деп сұрайды. Солдаттар төмен қарап тұнжырап өтеді, біреуі жауап айта алмайды. Міне сол кешегі жоғалғандарды жоқтау елде қаншама қайғы мен азап болып жатқандығы осы өмірі сынды өткереді. Кетерде солдат жарынан, ішінде қалған ана жыл. Көкімді айтпай танырман, деп бір сәби бала жүр. Қайрылмай қалай кетесің, хабарсыз қалай ол тоқтар. Көрдің бе оның көкесін, соғыстан қайтқан солдаттар. Қаралы қағаз жіберіп, қаншама қайғы солдаттар. Барады үнсіз түнеріп, соғыстан қайтқан солдаттар. Соғыс кезінде жазған құлын деген өлең менің әлі есімде. Фугас бомба жарылып, буаз бие өліп жатады да, соны қарын жарылғанда ішінен құлын шығып, кісінеп шығады. Сонда анау құлынның кісінегені өмір өлімнің құшағында жатқан өлімнің тіріліп келіп, өмір шіркін құлын боп кісінейді. Шаршаған жол батып,
болқыттың баттағында жатыр бие толғатып, зеңбіректің арт жағында. Фугас бомбысы жерді өртеген қиын күнде тіршілік жолдасы бүлкілдейді биенің бүйірінде. Адамдай жапа шегіп құсамыңнан сәби бір үн сағынған жалын тарап, көзіне үнсіз қарап, солдат оның сипайды құрсағынан. Шашыраған көкте жалынын бүркіп темір орманның ішірейлі ал оттың ортасында шіркінен бір құлын боп кісінейді. Сырбай Мәуленовті ажал тырнағынан алып қалған өмір сүйгіштік қасиеті болса керек. Бірақ соғыс өз дегенін қылмай қоя ма? Сырбай ақынға бұл шайқастың тәніне салған жарасынан көрі жанына салған жарасы қатты батты. Сұрағаны керемет бір өлеңі есіме түсіп. Монголдар сау болсын деп мен бір қолымды бердім. Мың жолдар жалғансын деп мен бір жолымды бердім. Мың гүлдер солмасын деп гүлдей жастық күнімді бердім. Мың ақын толғансын деп мың бір жырымды бердім. Қандай керемет. Сонда өзінің қалғынан ғана емес, бүкіл адам заттың мүддесін ойлап отыр ғой. Халық сырына сыралғы Сырбай ақынның майдан шебінде жазған жалынды жырлары замандастарына рух берді. Қару ұстаса да қолынан қаламын тастамаған майдангер ақын жүрегі жеңіс күндерінің таяу екенін сезетін. Сол сезім алдамады. Жеңіс туы желбіреген сәтте кеудесін қуаныш кернеді. Сол сезімнің құшағында елге оралған Сырбай Мәуленов еңбекке қызу араласып кетті. Арабияның қатарынан кеш қайттым. 48 жылы. Сонда Сырбайды далада көрдім. Біреу айтты, Сырбай Мәуленов деген ақын деп. Соғыс кезінде әскери газеттерде, социалистік Қазақстан газетінде, егемен Қазақстан, бұрын социалистік Қазақстан деп аталады. Әйтінде Сырбайдың өлеңдерін оқитынмын. Сөйлей елін еттім. Қапшағай денеде көп сөйлемейтін адам секілді боп көрдім маған. Кездескенде жүректің жылылығын, алақанның қызуын, көздің нұрын, жанның сұлулығын, сөздің гүлін сыйлайық ақ жарылып, біріміз бірімізге, өйткені бір ғой біздің сырымыз да, жырымыз да, суымыз да, күніміз де. Сұраған өте дарқан кісі. Бірақ өлеңнен басқанда шаруасы болмайды. Өмірі өлеңнен жарылған Сырбай. Осы өлеңнен жарылған деп өзінің ағаларының өзі Сырбайды бір жолын өзгертуге болмайды. Өлеңді Құдай қойып, Құдайдың өзі қолымен құйып кеткен дейді отыратын Ғали ағай. Ғали ағай жақсы лирик болатын орманып, жаңа бала шағу қанатын жақсы өлең көрген уақытта сол Сырбайды келіп бетінен сүйіп жататын талай көргенбіз. Өлеңнен басқа да шаруасы жоқтығының дәлелі болар. Оқырман қауым жыл сайын Сырбай ақынның жаңа өлеңдер жинағымен қауышып отырды. Таңдаулы өлеңдер атты таңдамалысы, шаңқай түс, дала таңы, көгілдір таулар, жапырақтар жанады. Тағы да сол сияқты жыр жинақтары ешбір оқырманын бейжай қалдырған емес. Өзінің ұрпағы, одан кейінгі жас ұрпақ барлығы да сыраға деп атап кетті. Бүкіл әдебиеттің сол кезеңінің ақсақалы болған, бастаушысы болған, орысша айтқанда лидері болған азамат еді. Қазақ әдебиетінің классиктердің қатарына көздің тіркесінде қосылды. Ағалары да оны жақсы көрді, еңбегін бағалады.
қазақ поэзиясындағы лириканы шағын жанрдың өте майталман шебереді. Өлеңім сырласатын серігімсің, өзіммен бірге жасар өмірімсің. Адамзат жүрегіме үңілгенде әр уақыт сен арқылы мені білсін. Сұраған үлкен суретке рахмет. Көрген нәрсесін осы тура суретке айнытпай түсіретін. Табиғаттың керемет жасшысы болды. Шатырлап аспан шартсынып, лақтырды жерге ақсырық. Ақсырық тағы шартсынып, кемпір қосақ тартылды, жермен көпті қапсырып, дейді миллионлар. Анау шартылдап келіп барып, кемпір қосақты жерге түсірген ақсырықтарды сүгеті, я сұмдық, ана даланың тарсылы менен, табиғаттың құбылысы менен сұмдық астастырып берілген әдемі. Сырлы әлем иесі Сырбай ақынның мүсінін жасырған бәйге атындай талай жүйрік ақынның дарынын жазбай тануда ұлылық қой. Ғажаптығы сол. Ана әркімді нің қабілетін білетін. Немене ыңғайлы. Біреу көсемсөзге жақсы. Енді біреу ошылыққа жақса. Үшінші біреу қайынға сын зерттеуге жақса. Деген сияқты әркімнің қырын қабілетін айна қатарсыз табатын. Жүмекенде әкелік, ағалық, аяушылық білдірген. Қамқоршы болған, мұқты ақын бола тұрса да, сол кездерге де келген талант ақындарға ешқандай қиянат қызғаныш жасамаған, аяушылық қамқорлық жасаған осы Сырбай Мәуленов ағамыз. Сол қасиетінің арқасында сыраған жалғыз болған емен, ақыл айтар ағаны да, жақсы өлеңімен қуантар інін де өзіне жақын тартты. Біз жиі-жиі кездесіп жүрдік. Отбасында, дастарқандар басында өте бір әңгімешіл және сол суырып салма ақын едім. Мен өзім таңғалатын едім. Анау отбасында отырып өлеңді айтып кеткен кезінде өсердей төгіліп, осы керемет шелекпей шашылып жатады мәңгінің барлығы да. Осы керемет ақын ойласып, қағазға жүзінде жазған бірде, анау суырып салма деген сол керемет ерекше бір талантты кісет. Жұлдыз және жастар дейтін мақала жазып, сонда бірінші рет менің атымды ауыз қалған 18-19 жасар жігітті осы сұраған болатын. Сырбай Мәуленов ақындығымен қатар журналистік қырменде танылды. Қайраткерлігінің нәтижесінде небір маңдайалды басылымдардың тізгінін ұстады. Қайда жүрсе де ұлт мүддесін ғана ойлады. Бірақ халқымыздың небір асыл құндылықтары жойылып барады деген жан айқайы өзіне соққы болып тиді. Осылайша ұлтшыл деген жалған жаланың құрығына ілінді. Өзінің қазағының намысын қорғамағанда мүддесін іздемегенде не істейді? Онда сенің қазақтығың не? Ұлтыңа қақ келтірген байдан қайда? Себін қайда? Қолғабысын қайда? Деген мәселе қарапайым ғана ешбір қиындығы жоқ. Баладың өзі түсінетін мәселе ғой. Сұраған отырып-отырып мені бір мәселе екі рет алып тастады. Енді тағы бір бес рет алып тастаса да мен ешқашан ол халыққа деген өзімнің адал тілегімді болып жатқан жағдайға деген өзімнің көзқарасымды айтпай жүре алмаймын дейді. Оған сендер ешқайсың қайғырмай ақ қойыңдар деп. Өзі майданнан келген күрескерлік қабілеті қалыптасқан кісі ғой. Бұрынғы орталық партия комитетінің хатшысы сол кездесіп сұраған айтты. Қазақ әлбетіне қайта бармайсың ба деп. Сөзді сұраған айт,
Әйтсен мұқты болса қайтадан ол қатшы болмасы бәдім. Қандай қарамет? Бір өмір не? Бір өмір не? Бер шымаған мұң өмір. Бұл өмірден күндей күлген өтпейінші тым шеңіл. Мұнар Сұлтан деген ақын. Мұл сұраған қайшылғы екен 84-ші жылғы көрінеген. Ардақты ақын аяулы дос Мұзафарға Сығбайдан. Осылардың екеуінің өмір жолы біздерге тарих болып, оның үстіне тіпті оқулықтай болды. Сыраған өзі бір төбе қазақтың ұлы ақының бір ұлы ақыны. Ол кісі енді көп үлкен ұлы адамдармен араласып бұсымия. Сондай үлкен тәлім тәрбие берді. Сырағаның өлімдері өз кезінде сол бәлкім Қасыммен көп дәндес аралас құралас болып жүргендігінен болар, жастарға етене жақын жүргендігінен болар, қалғыл көрген жоқ ешқашан. Сілтедің ұшқыр қаламды өмірдің сырын ерте ұғып, алшаңдап бастың қадамды өсірті елің ерке ғып. Бір кезде шығалып, бірге жүргенде әңгіме ететіндері Жұмекен мен Сырағаңның Қасым Аманжоловтың ақындығын айтады. Қандай керемет дауылпаз ақын еді деп өлеңдерін жатқа айтып. Қасым Аманжолов маған өмірде де өлеңде де аға болған үлкен мен үшін зор қасиеттің иесі. Қасекең өлең жазыпты. Сосын маған тыңда деп сүйдеді. Сосын мен тыңдадым. Ортада оқшау Шыңғыз тұр, жан жағына парықсап, төңірегіне құстар жүр, айнала ұшып шарықтап, кеудесі жалын қара бұлт, келеді төніп аспаннан, дүние сұп-сұрғылыт, тау жамылған бос жапан, маңдайынан шып-шыптер, сорғалайды жасы көзінде, сол қызды көр де, мені көр. Ойға шомған кезімде деген. Қасымның 100 жылдығы аталған кезде көп жерде осы Сырбай Мәуленді қатар аталып жатты. Ол енді құдасы болғандықтан ғана емес. Әдебиетте өлімде иықтасып қатар жүрген. Және жарасып қатар, жарысып қатар бірін-бірі жетектеп, бірі аға, бірі іні болған екі қазақтың үлкен ақынының Ирақының жағы ұрықтарына деген құрметтің белгісі болды ғой деп есептеймін. Мақта ақын ғой, былай адамгершілігінің өзі, обысының жаңа адамдармен бір сөйлесіп отырғанда бір сондай бір ерекше ешкімге ұқсамайтын адам еді. Қанша мақта ақын болса да үйдегі жары қолдамаса, ол жүнжіп кетер еді. Мақта өлең туғанменен сондай бір шалқып жүре алмас еді деп ойлаймын мен кейде. Апамыз, Күлжамал апамыз мықты адам еді. Азамат сияқты адам. Ағаны өзінің кәдімгі балаларындай, үлкен баласындай мәпелеген көзіміз көрді. Мына Күлекеңмен Сыраған Мұзекеңнің 50 жылдығында да менің өзінің тойын бастарды. Сол 50 жылдығында мына Павлодарға самолетпен бардық. Сол Күлекеңмен Сыраған алып барды. Сонда түскен сурет мына. Өмірдің бір ғана қалтарысын сақтап қалған сарғайған суреттер естелік емейнемене. Жаны жайсаң, арамдық атаулыдан бойы таза Сырағаңның асыл бейнесі бүгінде осы суреттер арқылы көз алдымызға оралады. Ал өлеңдері қазақ әдебиетінің мәңгілік қазынасына айналғандығы даусыз. Сыраған өмірде де еркін өмір сүрді. Өлеңде де сол барынша өзінің жүрегінен шыққан дүниелерін халқына тартып өтіп отырды. Шын мағынасындағы ақынның кесек ірі тұлғалы ақынның, азамат ақынның, лирик ақынның тағдырын кешті.
ортасында отырып мен ән күйдім, көңілім ояу, көзді жұмып қалғимын. Өлең болып құйылса деп қағазға жер мен көктің құпиясын аңдимын. Жырының бәрі, лирикасының бәрі өте нәзік болатын. Өзінің жаны да нәзік болатын. Анандай батыр денесіне қарамай жаны өте нәзік етпіш. Оны тірі көзінің тірісінде қазақтың Есенині деп атып кетті. Дауылпаз ақындардың біреуі. Енді Қасым Аманжоловты Дауылпаз өзі досы ғой енді ол. Оның сұраған өлеңдердің барлығы да біздің жаңа әдебиетіміздің жаңа беттері. Бірыңғай саясат құрып кетпей, осындай әдемі табиғаттың өмірдің сүйбеттері арқылы танылған сұрағаның әлгі классик болып жүргені, сұрағаның жаңағыдай тұтас бір ұрпақтың басында тұрды деп бәріміздің мақтан тұтатынымыздың барлығы да осыдан. Сырбай Мәуленов ағамызбенен көп жылдар көрші болдық осы Мәуленов көшесінде. Жүмекен әдебиетке келген кездерден 60-шы жылдардың басында керемен талант-талант ақындар келгенде осы сыраған Жүмекеннің өлеңдерін қатты бағалаған адам болатын. Қазір мақтан жетеміз осы ағамыздың Мәуленов, Сырбай Мәуленов көшесінің бойында тұрып жатырмыз. Сырағаңмен көршілес болған ақын жазушылардың өмірі біте қайнасып, қазаны ортақ болып кетті. Мұны көрген ұл қыздары да тәрбиелі болып өсті. Ата-анасының көзін көрген игі жақсыларды бүгінге дейін жағалап аға тұтуы осының айқын дәлелі. Шемен, Сырбай әкемен, Көлжама әкемен 50 жыл дос болдыңыз. Соны көп-көп рахмет сізге айтамын. Орнында бар оңалар дегеннің жаны бар. Сырбай ақынның ұрпағы қаншама келелі істер атқарып, әке абыройын асқақтатуда. АқШ Конгресі, Ұлыбритания ұлттық кітапханаларында ақынның шет тілдеріне аударылған жыр жинақтары оқырман сұранысына ие. Мұны ақын әулеті айрықша мақтан тұтады. Әйтсе де әкеге деген кеудеге ұялаған сағыныш оқтын-оқтын сыр беріп жатады. Менің жеті балам бар. Жеті арқа тірер асқарым бар. Менің жеті далам бар, менің жеті аспаным бар. Ал енді мынау ақын дегеннің өзі бір талант ішінен бір нәрсе ылғи түртіп тұрады ғой деймін. Өзі бір дене құрылысыменен өзінің өзі барлық өзі қабілетіменен сол күнде бір нәрсе шығармаса бұларға өзі болмайтындай сияқты. Сол бір нәрсе жетелеп, бір нәрсе түрткілеп, бұларды алға тартып сол тұратындай сияқты. Сондықтан мен өзім ойлап отырадым, мен осы кісі қай уақытта осының бәріне де береді деп алады. Бірақ әрине ойласып жүреді, әрине ол ерекше дарын, талант енді. Ақын деген мамандық емес, мамандыққа жетілуге болады. Ақын өзі тағдыр, адамның пешенесіне жазылған дүние, өзіңді өлеңнен жарата салу керек, сонда барып жырлар туады. Өзінің ағаларының алдында да үлкен беделді болды. Сұрағатының өткен тойларына, еліне барғанда әдебиетіміздің ең үлкен ақсақалы Сәбит Мұхановтың өзі бастап алып барып жүрді. Бұл да үлкен құрмет, оқысының еңбегін бағалағандықтан болатын. Сұрағаның елі де жақсы. Сұрағаның 90 жылдық деген бұл біздің әдебиетіміздің тойы болу керек. Бірнеше жасырын аты болатын. Солары іздеп табыңдар. Деп табыңдар сонда болашақ оқырмандарға, болашақ жас ұрпақты тәрбиелеуге сұраған ұстаз болып қала береді. Сағат тоқтап қалдың сен неге? Тұрсың үнсіз ақын жатқан бөлмеде, сеніменен бірге тоқтап қалыпты қайран жүрек соқпай кәрі кеудеде.